Аманат партиясының таза бейсенбі шарасы Шымкент қаласындағы Әл-Фараби ауданында жалғасын тапты. Экологиялық шара аясында Бадам өзенінің жағалауы қоқыстан тазартылды. Бейберекет өскен шөптер орылып, қураған бұтақтар мен күл қоқыстар жиналды. Акцияға ардагерлер кеңесі және бірқатар қоғамдық бірлестіктердің өкілдері мен белсенділер атсалысты. Жалпы 100-ден астам адам қатысты. Жиналғандар өзен жағалауындағы сыры кеткен ағаш отырғызғыштарды да сырлап жаңалады. Маусым айынан бері әр бейсенбі сайын тұрақты түрде өтіп жатқан тазалық жұмыстары барысында бүгінге дейін 20 тоннадан астам қоқыс қалау маңынан шығарылған. Ең бастысы бұл жерде жұмыс тиянақты болу керек. Келіп тек қана осы бір-екі сағаттан жұмыс емес, нақты жұмыстардың бәрі істеп жатыр. Өздеріңіз байқасаңыздар, қазір өте көп қоқыстар шығарылып жатыр. Ол қоқыстардың барлығы шығарылғаннан кейін бұл жерде бірнеше күннен кейін тағы да бақылау жұмыстары да жүргізіледі. Тек қана ойымыз көз бояушылық болмау ғой осы. Тазалайтын аумақтарды әкімшілікпен бірге, сол аудандағы әкімшілікпен бірге ақылдасып, бір күн бұрын аралап көріп, қоқыстары көп, жұмысы көп деген жерлерді бірге таңдаймыз. Экологиялық акцияның мақсаты жастарды, қала тұрғындарын патриоттық сезімге, одан кейін қаланың тазалығын сақтауға шақыру.